новости бокса. Непобежденный казахстанец нанес первое поражение австралийскому боксеру. Казахстанский полусредневес Нурсултан Жанабаев одержал победу над австралийским боксером Стивеном Гага и объединил пояса WBA Intercontinental, WBO Oriental, IBF Pan Pacific. Об этом сообщает его промоутерская компания Suleiman Promotions. Бой состоялся накануне в австралийском Сиднее в рамках вечера бокса и был рассчитан на 10 раундов. В итоге судьи единогласно отдали победу казахстанцу. Об этом подробнее из Сиднея рассказывает сам Нурсултан Жанабаев. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Аллаха шүкір, жеңіске жеттік. Мынау Австралия еліне келіп, өзіміздің Қазақстан боксын көрсеттік деп айтсақ болады. Енді Құдай қаласа, бұдан ары еңбек етеміз. Құдай қаласа, әлі де шынығамыз, әлі де еңбек ететін тұстарымыз көп. Құдай қаласа, бірақ Аллаха шүкір, жеңіске жеттік. Енді қарсыластарымыз барған сайын оңай емес. Рейтингтері жоғары, уже мықты қарсыластар болады. Сондықтан әрдайым бізге қолдау көрсетіп отырыңыздар. Біз еңбек етіп, Құдай қаласа, еліміздің туын биікке көтеруге барымыз саламыз. Следом за Нурсултаном на ринг вышел еще один непобежденный казахстанский боксер второго среднего веса компании Suleiman Promotions Айдос Ербосынулы, который победил Рокки Джеркича. Айдос также после 10 раундов единогласным решением судей одержал победу. Об этом подробнее из Сиднея рассказывает сам Айдос. Мне кезек жеңісімізге қол жеткіздік, Аллаға шүкір. Енді қарсыласым осы жергілікті австралиялық боксшы болды. Өте тәжірибелі боксшы, көрініп тұр. Біз осында қарсыластарды жеңу арқылы ол тәжірибе жинақтаймыз. Рингте жаңағындай асықпайтын, ойланып жұмыс жасайтын боксшы екен. Сондықтан былайша айтқанда шахматный партия болды. Аллаға шүкір, енді дайындығымыздың арқасында, бапкеріміздің айтқанын тыңдағанымыздың арқасында Аллаға шүкір жеңіске жеттік. Енді алдағы уақытта үлкен жеңістермен елімді қуанта беремін.